Елбасы облыстың алдына қойып отырған жаңа міндеттер мен мақсаттарды жүзеге асыруды білікті де білімді басшы Жансейіт Қансейітұлы Түймебаевқа сеніп тапсырды. Бұған дейін талай қызметтерді табысты атқарып келген Жансейіт Қансейітұлы елбасының бұл сенімін де абыроймен атқаратынына күмән жоқ. Осы мол тәжірибесі мен кәсіби біліктілігінің арқасында Жәкен Түркістан облысының гүлденіп көркеюіне бар күш-жігерін жұмсайды деп толық сенеміз. Жансейіт Қансейітұлы біздің партиямыздың Түркістан облысы бойынша филиалының төрағасы болып бір ауыздан сайлауымызбен өзімнің атымнан, әріптестеріміздің атынан шын жүректен құттықтаймын. Елбасымыздың сенімін, партияның сенімін толық ақтаймын деп сендіремін. Сол жолда өздеріңізбен бірге табысты жұмыс істейтініңізге де мен толық сендім.